Қазақстанның жұптық сындағы бірінші, әлемнің 53-ші ракеткасы Александр Недовесов Ұлыбританиядағы Инклей Челленджер турнирінің финалына шықты. Жарыстың бірінші ракеткасы болып тіркелген Александр Недовесов пен эквадорлық Гонсало Эскобар әуелі австралиялық Эндрю Харрис Люк Сивильдің 6-2 және 6-4 есебімен тізе бүктірді. Қазақстандық эквадорлық дуэт ширек финалды германиялықтар Константин Францен, Хендрик Ибенспен шеберлік байқасты. Александр мен Гонсало жеңіске жетті. Одан соң дуэт жартылай финалда белгиялық Зизу Беркс, Йорс Делоримен кездесті. 2 сағатқа жуық уақытқа созылған тартысы бәсеке барысында Александр Недовесов пен Гонсало Эскобар 5-6 жасап, 7 брейкпойнтың біреуін пайдаланды. Ал Александр мен Гонсало финалда доданың 3-ші ракеткалары. Американдық Роберт Гэллоуэй, австралиялық Джон Патрик Смитпен бас жүлдені сарапқа салады.